Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар және де балабақша тәрбиешілері! Бүгін біз сіздермен баланың зейінін тұрақтандыруға және де оң қолын, сол қолын, оң аяғын, сол аяғын тануға арналған ойын түрімен танысатын боламыз. Бұл ойын түрін балалар өте қатты қызығып ойнайтын болады. Ең алдымен осындай алақанның және де табандардың суреттерін принтердің көмегімен шығарып аламыз, не болмаса қолдан өздеріңіз салсаңыздар да болады. Осылай қиып алған суреттеріміздің барлығын ойнайтын жерге жақсылап скотчтың көмегімен бекітіп шығатын боламыз. Балалар ойнап жатқан кезде жылжып кетпеуі қажет. Ең алдымен өзіміз қалай ойнау керектігі туралы көрсетіп шығамыз және де жақсылап түсіндіріп аламыз. Содан соң балаға ойынды ұсына берсек болады. Балалар өте қатты қызығушылықпен ойнайды және де қайта-қайта ойнатсаңыздар, ойынның шартын анық түсініп алады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Балаларыңызды дамыту өздеріңіздің қолдарыңызда. Және де қандай ойын түрімен танысқыларыңыз келеді, комментарияда жазып қалдырсаңыздар болады. Келесі видеоларда кездескенше!